Алматы облысындағы есік көндегі бүгіт мемлекет меншігіне қайтарылды. Соңғы 5 жыл ішінде ол кейіннен сатып алу құқығынсыз жеке компанияның сенімгерлік басқаруында болды. Жауапкершілік шектеулі серіктестікпен аймақ әкімдігі арасындағы шартты бұзу туралы шешім қабылданды. Өйткені келісім шартта көрсетілген міндеттемелер орындалмады. Облыс әкімдігінің баспасөз қызметі жалға алушының атқарылған жұмыстар туралы уақытылы есеп бермегенін, көлді жөндеу және тазалау жұмыстарын жүргізбегенін хабарлады. Ведомствоаралық комиссия құрылып, отырыс өткізілгеннен кейін нысанды коммуналдық меншікке қайтару туралы шешім қабылданды. 50 мың қазақстандық 9-20-25 жаңа ипотекалық бағдарламасы бойынша тұрғын үй сатып алады. Ол 1 наурызда жұмыс істей бастайды, өтініштерді қабылдау 30 сәуірде аяқталады. Елорда мен Алматы тұрғындары 30 миллион теңгеге дейін несие ала алады, бірақ пәтерді тек бастапқы нарықта сатып алуға болады. Басқа өңірлер үшін қарыздың ең жоғары сомасы 18 миллион теңге, бірақ қайталама тұрғын үй сатып алу мүмкіндігімен. Отбасы банкінде айтылғандай қатысушыларды іріктеу кезінде жинақталған салым сомасы, отбасылық жағдайы және балалардың болуы ескеріледі. Қаржы мекемесінің есептеулері бойынша жыл сайын бағдарлама бойынша 8 мыңға дейін отбасы баспана ала алады. Қырғызстанның министрлер кабинеті елордадағы ауа сапасын жақсарту бойынша бірінші кезектегі шаралар жоспарын бекітті. Отырыс премьер-министр Ақылбек Жапаровтың төрағалығымен өтті. Құжат алдағы 2 жылға арналған. Оны әзірлеу қажеттілігі соңғы жылдары Бішкекте зиянды заттар шығарындыларының көбеюіне байланысты. Шаралар жоспары атмосфераға жағымсыз әсердің алдын алуды және азайтуды көздейді. Нәтижесінде қаладағы экологиялық жағдай жақсаруы керек. Сонымен қатар, министрлер кабинеті цифрлық технологияларды дамыту бойынша пилоттық жобаны іске қосуды мақұлдады. Бұл жылжымайтын мүлікке құқықтарды онлайн тіркеу мүмкіндігіне қатысты. Ананас тұрақты сәнге арналған шикізат. Кениялық фермерлер бұрын жай лақтырылған жапырақтардан қосымша табысала бастады. Бірақ бүгінде олар көбірек назар аударуда. Компания оларды сәнді аяқ киімге айналдырады. Стартап сонымен қатар жұмыс орындарын құру арқылы жергілікті қауымдастықтардан жұмысшыларды тарта. Бір жұп аяқ киім $40 сәл асады. Стартаптың негізін қалаушылар бұл идея университет жобасының арқасында пайда болды дейді. Студенттер ретінде олар жанып жатқан ананас қалдықтарының үлкен үйінділерін байқап, мәселені қалай шешуге болатынын ойлады. Бұрын ананас талшығы әрең қолданылған, өйткені оны қайта өңдеу мақта немесе синтетикаға қарағанда қиынырақ және қымбатырақ. Бірақ қазір көптеген өндірушілер тұрақтылық туралы ойланып, жылдам сән мәселесін шешуге тырысуда. Кенияда жыл сайын шамамен 80 мың тонна ананас қалдықтары өндіріледі. Олар әдетте химиялық заттармен жағылады немесе ыдырайды. Алайда бұл әдістердің барлығы қоршаған ортаға нашар әсер етеді. Сонымен қатар ел жыл сайын мыңдаған тонна полиэфир киімін импорттайды, өйткені ол арзан. Содан кейін ол полигондарға түсіп, топырақ пен су объектілерін ластайды. Венесуэла Біріккен ұлттар ұйымының адам құқықтары жөніндегі жоғарғы комиссарының консультативті кеңсесінің қызметкерлерін жібереді. Венесуэла билігі алдағы 30 күнде осы кеңсемен қол қойған өзара түсіністік туралы меморандумда сипатталған техникалық ынтымақтастық шарттарын зерттейтіндерін айтты. Осы аптада Венесуэланың мемлекеттік теледидары Біріккен ұлттар ұйымының тамақтану құқығы туралы арнайы баяндамашысы Майкл Фахридің есебін қатты сынға алды. Ел бойынша 2 апталық танысу сапарынан кейін ол ақш пен оның одақтастарының санкциялары Венесуэла экономикасының қалпына келуіне жол бермейді. Бұл адамдарға әсер етеді деп мәлімдеді. Бірақ Фахри сонымен қатар санкциялар дұрыс тамақтанбау мен аштықтың жалғыз себебі емес екенін айтты. Сыбайлас жемқорлық, ашықтықтың болмауы және ел заңнамасының бұзылуы маңызды рөл атқарады. Нәтижесінде Венесуэла билігі Біріккен ұлттар ұйымының қызметкерлерін шығарып жіберіп, консультативті кеңсені халықаралық ұйымның жарғысын бұзатын отаршылдық және қорлау ұстанымы бар деп айыптады. Венесуэлада Біріккен ұлттар ұйымының басқа агенттіктері, соның ішінде дүниежүзілік азық-түлік бағдарламасы мен ЮНИСЕФ әлі де жұмыс істеуде.